Осы аптада Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы Наурызбай Қажы Тағанұлы жұмыс сапарымен Мысыр Араб Республикасына барды. Бас мүфтиді Каир әуежайынан Мысыр Араб Республикасы уақыттары министрінің орынбасары Халид Салах күтіп алып құрмет көрсетті. Мысыр тарапынан шақыруды қабыл алып халықаралық конференцияға арнайы келген үшін Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасына алғысын білдірді. Ең алдымен діни басқарма төрағасы Каир қаласында Мысыр Араб Республикасының президенті Әбділ Фаттах ас-Сисидің қамқорлығымен және уақыттар министрлігінің ұйымдастыруымен өткен сауаттылықтар тұрудағы әйелдердің рөлі халықаралық конференциясына қатысты. Әлемнің 60 елінен делегаттар, мүфтилер мен дін ғалымдары қатысқан конференцияда қазіргі таңда ағартушылық саласындағы әйел адамдардың рөлі талқыланды. Конференцияны Мысыр Араб Республикасының уақыттар министрі Шейх Усам Әл-Асхари ашып, қатысушы делегаттарға алғысын білдірді. Сондай-ақ Сауд Арабиясы Корольдігінің ислам істері және уағыз насихат министрі Әбдел Латиф бен Әбдел Азиз Әл-Аш-Шейх, Әл-Асхар шейхінің орынбасары Мұхаммед Абдурахман Дуайни, аға ғалымдар комитетінің мүшесі Али Жума, Пәкістан Ислам Республикасының дін істері министрі Шудри Салих Хусейн және басқа да дін ғалымдары баяндама жасады. Алматыдағы Нұр Мубарак Ислам Мәдениеті университетіне жаңадан ректор тағайындалды. Бұл туралы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы мен Мысыр Араб Республикасының уақыттар министрі Шейх Усам Әл-Асхаридің кездесуінде айтылды. Екі жақты кездесуде діни саладағы әсіресе білім беру мен дін мамандарын дайындау бойынша ортақ жобалар талқыланды. Өз кезегінде Шейх Усам Әл-Асхари қазақ шәкірттерінің Мысырда білім алуына жағдай жасау және Әл-Асхардың білікті ұстаздарының Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына қарасты медресе, колледж, институттарда Нұр Мубарак университетінде дәріс беруі жалғаса беретінін айтты. Кездесу соңында тараптар бір-біріне құрмет ілтипат көрсетті. Айта кетейік, еліміздегі білікті дін мамандарын дайындайтын білім ордасына Ахмет Хусейн Мухаммед Ибрахим тағайындалды. Мысыр Араб Республикасының астанасы Каир қаласында Наурызбай Қажы Тағанұлының бастамасымен Тәләба халықаралық студенттер қауымдастығы жанынан Сұлтан Бейбарс мәдени орталығы ашылды. Салтанатты шарада Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы Мысыр жерінде білім алып жатқан қазақстандық студенттерді құттықтап, қуанышқа ортақтасты. Шара соңында бас мүфти діни басқарманың Мысыр Араб Республикасында өкілі Руслан Серғазиевке мүфтият баспасынан жарық көрген кітаптарды табыс етіп, сонымен бірге отбасылы студенттердің кішкентай сәбилердің тұсаукесер рәсімін өткізіп, бүлдіршіндерге батасын берді. Сондай-ақ осы сапар барысында бас мүфти әйгілі Әл-Асхар университетінің конференция залында осы елдегі білім алып жатқан қазақ студенттермен де жүздесті. Наурызбай Қажы Тағанұлы хазірет білім алу мен елге қызмет етудің маңызына тоқталып, ізденуші шәкірттерге насихат айтты. Мысыр Араб Республикасындағы сапарда бірқатар кездесулер өтті. Атап айтсақ, Әл-Асхар шейхы жоғарғы имам Ахмет Тайыппен екі жақты кездесу барысында әлемге әйгілі Әл-Асхар университетінде білім алып жатқан қазақстандық студенттердің хал-ахуалы туралы сөз болды. Бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы жоғарғы имам Ахмет Тайыпқа Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының елдің руханият саласындағы маңызды орнын атап өтіп, имамдардың білімін жетілдіру және кадр дайындау жұмыстарын таныстырды. Сондай-ақ, алдағы уақытта Әл-Асхар оқу орнына діни білім алу үшін елімізден келетін талапкерлер Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының арнайы жолдамасы арқылы қабылдауын сұрады. Өз кезегінде шейх Ахмет Тайып бас мүфтидің ұсынысын қолдады. Одан бөлек қазақстандық шәкірттердің Әл-Асхар университетінде білім алуға ынталы екенін жоғары бағалайтынын жеткізді. Кездесу соңында бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы шейх Ахмет Тайыптың иығына қазақы дәстүрмен шапан жауып сый құрмет көрсетті. Сондай-ақ Каирде Мысыр мүфтиі Назир Аятпен кездесті. Алдымен Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы Мысыр мүфтиін жаңа қызметімен құттықтап, жұмыс берекетлі. Кездесуде ортақ пәтуаларды бірге талқылау, қазіргі таңда мұсылман үмбетін алаңдатқан күрделі сауалдарды бірге шешу жолдары сөз болды. Бас мүфти Қазақстан және Мысыр арасында екі жақты әріптестік һәм бауырластық байланыс, соның ішінде діни ынтымақтастық басты орында екенін атап өтті. Жұмыс сапары аясында бас мүфти бастаған делегация Каирдегі Әз-Захир Бейбарыс мешітіне арнайы зиярат жасады. Бас мүфти тарихи мешітте Құран аяттарын оқып, Мысыр жерін билеген әйгілі бабамыз Бейбарыс Сұлтанның рухына бағыштады. Жаратқаннан еліміздің амандығы мен әлемнің бейбітшілігін, тыныштығын тіледі.